Қазақ халық педагогикалық институтында жылда өзі дәстүрлі мына оқу жылының соңында түлектер жәрмеңкесі өтеді. Бүгінгі жәрмеңкеге облыспен шектесіп жатқан Ақмола облысының өкілдері келіп қатысты, Ұлытау облысының өкілдері қатысты. Ұлытау облысынан біздің түлектерге деген сұраныс өте көп болды. Жалпы институттың түлектері мынау Қазақстандағы педагогикалық жоғарғы оқу орындарының арасында бірінші орынға иеміз. Жәрмеңке барысында білім бөлімінен келген өкілдеріміз біздің студенттерге қандай жағдай жасалатындығы туралы толық ақпарат берді. Яғни олар арнайы жас мамандарға бөлінген жатақханалармен қамтамасыз етіледі екен. Оларға барғаннан кейін сол облыстың әкімінен бөлінетін бір реттік көтерме көмек беріледі екен. Және жас маман ретінде өте төменгі пайызбенен 9 миллионға дейінгі кредит алу мүмкіндігі туралы толық ақпарат берілді. Есімім Айтуған Оқанұлы болады. Ұлытау облысы, Қаражал қаласы 30-шы мектептің директоры боламын. Сол жерде енді бізде 30-шы мектепте жалпы 30-шы мектептің ғана мамандары емес, мен сол Қаражал қаласы бойынша орналасқан 8 мектеп бойынша вакансияларды алып келіп отырмын. Бізге көбінше жетіспейтін физика, математика бағыты, тарих пәнінің мұғалімдері, химия пәнінің мұғалімдері көптеген жетіспеушіліктер танылып отыр. Сондықтан біздің өңірге негізі ұсыныс түскен Алматы қаласында және педагогикалық институт, және осы Арқалықтағы педагогикалық институтқа қайсысына барып студенттер таңдап алып келу туралы. Мен енді өзім бұрын Арқалық қаласында болмағаннан кейін алғаш рет Арқалық қаласына келейін, көрейін, оқушылармен, студенттермен танысайын деген ниетпен келіп отырмын. Өйткені осы институттың бітірген түлектері туралы көптеген мәліметтерді интернет желісінен, басқа да телевидениеден көріп жүр. Сондықтан осы Арқалық қаласының жігіттерінің, қыздарының білімге деген көзқарасын білейін деген ниетпен келіп отырмын. Егер сол жерден біздің өңірге қызығатын, біздің өңірден болашағын көретін жас түлектер шығып жатса, өзімізге жұмыспен қамтамасыз етуге, тұрғын үймен қамтамасыз етуге барынша жағдайын жасауға дайынбыз. Я Нурмагомбетова Бахтина Прасахаровна, директор Иглицкой основной школы имени Ибрайл Тансарин. Я сама здесь училась когда-то 5 лет, закончила в 92 году. Русский язык и литература, казахский язык и литература, двойная специальность. Я приехала сюда, чтобы в поисках учителей, потому что этот институт как бы мне родной. Хотя я 30 лет назад закончила, но не знаю, мне хочется, чтобы с этого института у меня работали учителя. Нам требуются учителя русского языка, учителя математики, казахских классов, физики, информатики, музыки и художественный труд в русско-казахских классах. Мен аты жөнім Ерболат Керейұлы болат. Мен өзім Қостанай облысы Науырзым ауданы Өлемде негізгі орта мектебінен келіп отырмын. Мектебіміз өзі 9 жылдық шағын жинақталған мектеп. Кеше ғана естіп осы Арқалық өңірінде ярмарка болады дегесін, жәрмеңке болады дегесін келіп отырмыз. Біз өзімізде осы пединститутты бітіріп кеткен түлектер бізде қазіргі таңда жұмыс жасап жатыр. Дипломдарын қолға алып 4 студент осы Арқалық пединститутының түлектері семья құрып, отбасын құрып, қазіргі таңда ауылымызда тұрып жатыр, қызмет жасап жатыр елге. Есімім Шазбенова ханым, жалпы педагогика филология факультетінің қазақ тілі мен әдебиеті мамандығының болашақ түлегі боламын. Жалпы бізге осы әр өңірден директорлар және орынбасарлар келіп, өздерінің өңірлеріндегі жұмыстарымен таныстырып жатыр. Жалпы біз өзіміздің құрбыларымызбен, достарымызбен, яғни студенттер болашақ талапкерлер ретінде осы мамандықтарға өзіміздің қалауымызша таңдау жүргізіп жатырмыз. Жалпы НКТ-дан өткен болатынбыз, барлық студенттер жоғары бал жинады. Яғни жоғары бал 40 балдан төмен жинаған жоқ студенттер. Енді болашақ мамандығымыз бойынша жұмыс жасауға талпынысымыз жоғары. Осы таңдау жүргізу арқасында болашақ мамандығымызбен жұмыс жасаймыз деген ойдамыз. Мен Атыбай Ақтілек Ерболатұлы, Ақтөбе облысы Арғызы ауданының тумасымын. Осыдан 4 жыл бұрын осы Арқалық қаласын таңдап оқуға түскен болатынбыз. Арман қуып, Аллаға шүкір, қазір арманымыз орындалып 4-ші курсты бітіргелі жатырмыз. Болашақтағы ойым енді мен ауылдық квотасымен түскеннен кейін осы Қостанай облысының өңіріне, Көкшетау облысының, яғни солтүстік өңірге, орыстанған жерлерге, осы қазақ ауылдарына барып
өзімнің мамандығым бойынша жұмыс жасап, балаларға тәлім тәрбие беру уақыт ұстаз болуды ниеттеніп отырмын. Мен осы өңірде тұрақты қалып жұмыстарым да бар, өйткені мен осы арқалық қаласы, яғни Қостанай өңірі өзіме қатты ұнағандықтан әке шешемді Қостанай өңіріне көшіріп алып келгенім бар. Сондықтан осы Қостанай өңірінде тұрақтағым келеді.